Қазақстандағы мемлекеттік этносаясатты жүзеге асыру және этноконфессиялық қатынастарды реттеу. Петропавлда осы тақырыпта аймақтық семинар-тренинг басталды. Шараның мақсаты елбасының жолдауын халыққа жеткізіп, қатысушыларға қазіргі таңдағы қатерлер мен басымдықтар туралы түсіндіру. Семинар барысында этносаралық қатынастарға байланысты көптеген сұрақтар талқыланып, жан-жақты пікір алмасулар өтті. Қазақстан сияқты көпұлтты мемлекетте конфессияаралық қатынастар мен этносаралық әр алуандықты басқару саласындағы саясатты тиімді іске асыру жөнінде ұсыныс айтылды. Этносаясатқа байланысты көптеген енді астарында мәселелер көп қой. Әрбір біздің осы мына аймақтардың өзінің ерекшеліктері бар. Сондықтан әрбір аймаққа шыққан кезде сол жердегі ішкі мәселелерді ескере отырып, нақты мемлекеттік қызметкерлерге жалпы саясаттың мағынасы мен мәні туралы берілген негізгі тапсырмаларды жеткізу. Оған байланысты біраз сұрақтар шешілді деп ойлаймыз.